Жақия бұлай деп куәлік берген еді. Яхудилердің басшылары, діни қызметкерлер мен леулік көмекшілерді Иерусалим қаласынан Жақияға жіберіп, «Сен кімсің?» деп сұратты. Сонда ол жауап беруден бас тартпай, «Мен Құдай жіберем деп уәде берген құтқарушы Мәсіх емеспін» деп ашық айтты. Олар, «Онда сен кімсің? Мәсіхтен бұрын қайтып келуге тиісті Ілияс пайғамбарсың ба?» деп сұрады. Жақия, «Жоқ, ол емеспін» деді. «Мүмкін сен Мұса Құдай жіберет деген пайғамбар шығарсың?» Жақия, «Жоқ» деп жауап қатты. Олар, «Бізді жібергендерге жауап беруіміз үшін кім екеніңді айтшы? Өзің туралы не дейсің?» деп сұрады. Жақия, «Ишая пайғамбар жар салған дауыс шығады айдалада. Жаратқан иеге түзу қылып даңғыл жолды салыңдар» деп алдын ала айтып кеткен болады. «Жар салған сол қабаршы мен» деп жауап қайырды. Сонда парызшылдар тобынан жіберілген кісілер де болды. Олар Жақияға сұрақ қойып, «Егер сен не Мәсіх, не Ілияс, не келуге тиісті пайғамбар болмасаң, неліктен адамдарды Құдай жолына түсіріп, суға шомылдыру рәсімінен өткізесің» деді. Жақия оларға, «Мен тек суға шомылдыру рәсімін ғана орындаймын. Ал араларыңда сендер танымайтын біреу тұр. Ол менен кейін келе жатыр. Бірақ мен оның құлы болып кебісін әперуге де тұрмаймын» деп жауап берді. Бұл оқиға Жақия шомылдыру рәсімін орындап жүрген Иордан өзенінің шығысындағы Бетанияда болды. Келесі күні Жақия өзіне қарай келе жатқан Исаны көріп, «Қараңдар, мынау Құдайдың құрбандыққа жіберген тоқтысы. Ол адамзаттың күнәсін өз мойнына артып, сол үшін жанын қияды. Менен кейін біреу келе жатыр. Оның жолы менен үлкен. Өйткені ол мен тумастан бұрын бар болатын» дегенімде сол туралы айтқан едім. «Бұрын мен де оның шынымен кім екенін білмейтін едім. Бірақ оны Исраил халқына таныстырып, адамдарды шомылдыру рәсімінен өткізу үшін осы жерге келдім» деді. Содан кейін Жақия куәлік етіп, «Мен киелі рухтың көгершін бейнесінде көктен түсіп, Исаға қонғанын көрдім. Исаны бұрын шынымен танымайтын едім. Бірақ мені шомылдыру рәсімін орындауға жіберген Құдай маған, сен киелі рухтың біреуге қонғанын көргенде киелі рухқа шомылдырушының соның өз екенін білесің» деген болады. «Мен киелі рухтың Исаға қонғанын көріп, оның Құдайдың рухани ұлы екеніне куәгер болдым» деді.